15 ғасырлық тарихы бар Түркістан қаласы облыс орталығына айналды. Ендігі мақсат Түркістанды туристік орталыққа айналдыру. Тек биылғы жылы ғана қалаға 900 мыңнан астам турист келген болатын. Елбасының Қазақстан халқына жолдауы аясында облыс орталығында қандай шаралар өткізілуде? Осы және басқа да сұрақтарға орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі баспасөз конференциясы барысында Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев жауап беретін болады. 31 қазан 12:20 тікелей көрсетілім ортком.кз сайтында, Facebook парақшамызда және Хабар 24 телеарнасында.